Ал Тель-Авивте 10 мыңға жуық тұрғын наразылыққа шықты. Бұл қаңтар айынан бері апта сайын болып жатқан ереуілдердің ең ауқымдысы деп хабарлайды жергілікті бақ. Ашулы жұрт премьер-министр Беньямин Нетаньяху үкіметі ұсынған сот реформасына қарсы. Еске салайық, ақпанның соңында заң жобасын парламент мақұлдаған еді. Алайда жаппай толқулар аясында ел үкіметі реформаны одан әрі қарауды кейінге қалдырды. Тұрғындардың пікірінше, бұл өзгерістер сот құқығын шектейді.